Жиылғандар медеуге барар жолдың бойындағы тұрмыстық заттардың қалдықтарымен құраған тал теректерді тазартып, арнайы техникаларға тиеп берді. 50-ден аса студент 5 шақырымға жуық аумақты қоқыстан тазартып, тазалық жұмысын жүргізді. Әр адам өз еркімен келген, сондықтан тазалық жұмыстары да өнімді болды. Сенбілік акциясын ұйымдастырған бастамашы топ мұндай шараларға жыл сайын шығады екен. Мұндай шараларға жаңағы студенттерді, оқушыларды, енді 100 адам, 150, 200 адам әрбір шаралада қатынасып тұрады. Біз шараларды 2 ай, 3 ай бойы өткізіп тұрамыз. Оқушылардың қатынасуымен әрбір сенбілікте 3000, 4000 куб жаңағы қалдық жиналады. Одан бөлек жаңағы 1-ші күннен 5-ші күнге дейін өзіміздің де жаңағы осы қалдық жинайтын жекелей адамдарымыз бар. Олар да күнделікті 1-ші күннен 5-ші күнге дейін тазалап тұрады. Сенбілікке жоғарғы оқу орнының студенттері мен табиғи аймақты қорғау мекемелерінің қызметкерлері атсалысты. Шара мақсаты оңтүстік Астананы қоршаған тау бөктерін күл қоқыстан арылту, көгалдандыру жұмыстарын жүргізу. Аталған шаралар жыл сайын ұйымдастырылып тұрғанымен мұнда қоқыс қалдықтары азаймауда. Эколог мамандардың сөзінше ол қоқыс салатын жәшіктердің жетіспеушілігінен туындап отыр. Бүгінгі таңда медеусая бағында 4 жерде ғана арнайы жәшіктер орналастырылған. Олардың арақашықтығы 1 шақырымдай. Осындай үлкен аумақ үшін бұл жеткіліксіз. Ал енді біз келешекте осының арасын 200 метр, 500 метр қылып, жаңағы мусорды қажырбы сөрге тастамай қалдықтарды. Бірақ жерге жинайтындай планымызда бар. Бірақ қазір бізде оған бөлінген тікелей ақшамыз жоқ. Енді келешекте біз осыны жаңағы қарастырып, табиғатымызды жаңағы қорғау үшін, мусорды қалай болса жерге тастамау үшін көбейткіміз келеді. Экологтардың пікірінше қоқыс жәшіктерімен қоса халықты тазалыққа үндейтін ақпарат тақталары жақсы септігін тигізеді. Осы тұрғыда шаһарымыздың студенттері әлеуметтік жобаны іске асырып, ақпараттық тақталарды жасауға дайын. Оған тіпті қаражат бөлудің де қажеті жоқ дейді ұйымдастырушылар. Біздің ұсынысымыз осы жерлерді көркемдеуге, жаңағын жасауға көбісі айтады ақша керек дейді. Ақша ол аз ғана ақша, себебі өткендегі соққан дауылдың әсерінен қаншама ағаш қирады. Міне құрылыс материалы, мынандай беседка, мынандай отыратын, жауыннан қорғанатын жерлерді ұйымдастыруға болады ғой, болады. Медеу шатқалында тек қана сенбілікке қатысушылар ғана емес, сондай-ақ демалуға келген Алматы тұрғындары да болды. Біреулер отбасыларымен тазауда сергіп қайтуға келсе, келесі жастар өз топтарымен жиналып демалуда. Соның бірі Нұрдәулет, ол шаһар тұрғындарын тазалыққа шақырып, табиғатқа жанашырлық танытуға үндеуде. Орналарды кемпингтан шыға беріс жерде орналастырған жөн болады деп ойлаймын. 2011 жылдан бері ұлттық медеу саябағында 8500-ден аса жасыл желек отырғызылған, ал осы жылы 5000 қарағай ағашын отырғызу жоспарланып отыр. Ұйымдастырушылар көгалдандыру жұмысын 12 сәуірде өткізуді көздеп отыр. Перизат Көмекбайқызы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.